Салем, достар, эфирде Репост, және оның жүргізушісі мен Назым Қайрат. Әлем желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдерінің төлік жатына ұлтын қазақ немесе қазақстандық деп жаздыруға жет. Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасының орынбасары Майя Бекбаева осындай ұсыныс тастады. Майя Бекбаева Тараздағы бір мектептің директоры, өз ұлты дүнген, әкесі дүнген шешесі ұйғыр екен. Кез келген басқа ұлт өкілі егер қаласа төлік жатына қазақ я қазақстандық деп жазса деген ұсыныс айтты. Ол кісінің аргументі Қазақстанда тұратын басқа ұлт өкілдері қазақ жерінде тұрғандықтан өздерін қазақ сезінеді екен. Ондай мүмкіндікті неге бермеске? Американ алайықшы, үлкен ел әртүрлі ұлттар тұрады, бірақ бәрі ұлтын жазатын жерге америкалық деп қояды. Майя Бекбаеваның бұл ұсынысы қазір желіде қызу талқыға түсіп жатыр. Бірі жақтап жатса, енді бірі олай жасауға болмайды. Жеті ата ру деген бар ұлттық дәстүріміздің де жөні бөлек деп қарсылықтарын білдіруде. Бұған ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Максим Рожин де тіл қатты. Ол бұлай жасағаннан не өзгереді? Ештең өзгермейді. Қазақ тілін білмейтіндер қазақша сөйлеп кетпейді. Жемқорлар жойылып кетпейді. Экономика қарқынды дамып кетпейді. Олай болса, популизмді ысырып тастап, елге пайдалы ұсыныс жасайық деп кері көзқарас танытты. Оқырмандардың басым көпшілігі бұған төлқұжатта ұлтын көрсеткенше одан да олардан қазақша сөйлеуді талап еткен әлдеқайда орынды болады дейді. Ал қымбатты көрермен, сіздің бұған көзқарасыңыз қандай? Ондай өзгеріс қажет пе жоқ па? Арнамыздың әлеуметтік желідегі парақшаларына пікір қалдырсаңыз болады. Балғадишаның күйеуі шал болмаған. Фейсбук желісінің қолданушысы Тарас Наурзалының осы бір жазбасы желі қолданушылар арасында үлкен резонанс тудырды. Ақан серінің Балғадиша әнін білмейтін қазақ кем деген. Олай болса алдымен әннің үзіндісін тыңдап алайық. Әннен Хақан серінің кейіпкеріне айналған Балқадишаның 85 жастағы кәрі шалға тұрмысқа шыққандығын аңғаруға болады. Десе де Тарас Наурзалының сөзінше бұл жалған. Бұған Илья Жақановтың «Ақулар қонған Айдынкөл» кітабындағы Балқадиша атты эссе элегиясын дәлел ретінде келтіреді. Сәйкесінше онда Балқадишаның жасы өзімен шамалас, Көкше өңіріндегі Масабай деген беделді азаматтың Сүлеймен есімді баласына тұрмысқа шыққандығы жазылған көрінеді. Сол себепті жазба авторы әншілерге әнді айтпас бұрын оның түп төркініне зер салып, бұрмаламай айтуға шақырады. Оқырмандар тарапынан сонда күйеуін 85-те деп кім өзгерткен екен деген сауал туындап жатыр. Бұған Раушан Сыздықова есімді Facebook қолданушысы кеңес үкіметі кезінде патриархалдық феодалдық ұстанымды жиіркенішті көрсету мақсатында қосып жіберген ау шамасы. Идеология уақыты жұмыс жүргізді емес пе деп пікір қалдырған. Егер әннің бұл нұсқасы қате болса, онда дұрыс нұсқасы қайда деп сауал тастаған оқырмандар да көп. Бірақ жазба авторы тарапынан бұған қатысты ешқандай жауап болмады. Дұрыс жауапты меніңше сол эссе элегиядан іздеу қажет. Ақтауда жағажай маңындағы жартас опырылып түсті. Абырой болғанда жаяу жүргіншілер жолағында ешкім болмаған. Тиісінше зардап шеккендер де жоқ. Десе де бұл жартастың осымен екінші мәрте құлауы. Ұқсас жағдай былтыр қаңтар айында тіркелген болатын. Желі қолданушылары бұл құрылыс жұмыстарында салғырттық танытып, арзан құрылыс материалдарын қолданғанының кесірі дейді. 10 метр арыс деу керек қой. Құлайтынын біледі ғой. Бір рет құлаған соң ол жолды басқа жақтан салса болмай ма? Қайта адам болған жоқ. Екі рет ескерту, үшінші рет апасына жабу керек. Жергілікті билік өкілдері жақын арада құлаған нысанды қауіпсіздік талаптарына сәйкестендіріп, қайта қалпына келтіреді деген үміттеміз. Игорь Крутой Димашқа арнап тағы бір ән жазды. Бұл туралы композитор өзінің Instagram желісіндегі жеке парақшасында мәлімдеді. Жазбаға сүйенсек, шығармашылық туынды «Я скучаю по тебе», яғни «Мен сені сағынам» деп аталады. Сөзі Игорь Николаевтікі. Әзірге әннің тек демо нұсқасы ғана дайын. Композитор Димашпен бірлесе әннің табиғатына үңіліп, оны әншінің дауыс ырғағына сәйкестендіру жұмыстары қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Мұндай жаңалықты естігенде «Dears» тасада қалсын ба? Барлығы ән авторларында Димашты да құттықтап, жаңа туындыны тағатсыздана күтетіндерін айтып, қолдау білдіруде. Мен де әзірге осы желіде белсенділік танытып, қызықты, актуалды пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.